Бүгінде той эстрада жұлдыздарының қатысуынсыз өтпейтіні баршаға мәлім. Қарапайым халық өз қуанышында өнер адамдарының жүргенін қалайды. Бірақ гонорар шарықтап тұрған әншілерді шақыруға басым көпшілігінің қалтасы көтере бермей, көрпесіне қарай көсілетін халықты түсініп, арзан бағада өнер көрсететін жұлдыздарымыз да жоқ емес. Солардың бірі тойда опмай опмай деп ән салып жүрген Бақай тобы. Нақты мынандай сума деп қатып қалған неміз жоқ. Бізде ондай капризім жоқ. Немен береді, сонымен аламыз ғой. Қоймен берсе де десе. Өз қызметіне төленетін ақшаны өнер жұлдыздары тек доллармен алуға ұмтылады. Оның бір себебі елімізде көк қағаз бағамының шарықтап тұруы. Алайда тойдың нағыз хитменіне айналған Абай Бегей халық не береді, соны аламыз дейді. Рахметтерін айтып, шапан жауып жатады, әртүрлі жаңағыдай. Біреу теңге беріп жатады, біреу доллар беріп жатады. Сол себептен біз енді елдің арасында жүргеннен кейін берген сыйлықты аламыз, кетеміз. Ең төменгі басқа әртістерден сұрап көріңіз, солардан төменгі баға ғой менікі. Тойға шығудан Арман Дүйсенов те қалыс қалар емес. Той тізгінін қолына алып, арасында авторлық әнінде шырқап беретін композитор қызметімнің ақысын тек теңгеле аламын деп ағынан жарылды. Мен доллар дегенді білмеймін ғой мен. Біз себебі Қазақстанда тұрамыз, Қазақстанның валютасы теңге болғаннан кейін мен тек қана теңгемен есептесем. Ал әнші Толқын Забирова тойларға шақырту көп, ал ақыны тек төл теңгемен алатынын айтты. Енді 100 доллар да болды, 50 доллар да болды бұрын мысалы. Ол кезде енді кілең доллармен ғана саналатын, қазіргі уақытта әрине біздің гонорарларымыздың бәрі енді менікі бөлек жеке. Теңгемен аламыз. Өнер үшін алатын ақысы айға жетсе де, өнерпаз халықтан үлкен еместігін ұмытпаса игі.